Ішкі істер министрлігінің жаңалығы көп. Мәселен, көліктің техникалық құжатын жоғалтқанда немесе ауыстыратын жағдайда автокөлік қайтадан тексеруден өтпейді. Сондай-ақ енді темір тұлпарды тізгіндеймін дегендер жүргізуші куәлігін арнайы мектепте оқымай-ақ ала алады. Білімін үйде жетілдіріп, сынақты мамандандырылған халыққа қызмет көрсету орталықтарында тапсыруға мүмкіндік бар. Ал жүргізуші куәлігінің мерзімі өтіп кеткен жағдайда қазіргідей сынақ тапсырмай, жай ғана ауыстыра салуы мүмкін. Аталған өзгеріс қазір талқыланып жатыр. Практически во всех спецзонах. Барлық мамандандырылған халыққа қызмет көрсету орталықтарында арнайы автокөлік бар. Егер мотоцикл мен жеңіл көлікті жүргізуден мүдірмей өтсеңіз, куәлікті алуға болады. Ішкі істер министрлігінің енгізген жаңашылдығы мұнымен шектелмейді. 1 сәуірден бастап ішкі істер министрлігінің қызметкерлері жұмыс барысында смартфон қолдана алмайды. Қазірдің өзінде бұл жүйе бірнеше құзырлы орындарға енгізіліпті. Аталмыш шаралар қызметті құпия ақпараттың таралып кетпеуін қамтамасыз етпек. Көбі 1 сәуірден бастап енгізуді жоспарлап отыр. Кейбірі 4 сәуірге деп межелеуде. Әрбір орган өздері шешеді. Ішкі тәртіп ережелері бар. Қазір бізде басшылықтан бастап барлық қызметкерлер интернетке қосылмайтын қарапайым телефон сатып алдық. Сондай-ақ 1 сәуірден бастап Қазақстанның 4 қаласының азаматтарына жеке куәлік пен төлқұжатты жеделдетілген түрде 2 күннің ішінде алуға мүмкіндік туады. Бұған дейін кем дегенде 4 күн кететін. Енгізілген жаңашылықта Астана, Алматы, Ақтөбе және Шымкент қаласының тұрғындары пайдалана алады. Азамат Әуесхан, Айдар Тұраров, Алматы телеарнасы.